Өңір жаңалықтары биыл Павлодар облысында 24 мыңға жуық адам жұмыспен қамтылған. Тұрғындар жұмыспен қамтудың ұлттық және өзге де инфрақұрылымдық жобалар аясында екі қолға бір күрек табуда. Сонымен қатар азаматтар гранттар мен жеңілдетілген несие түрлеріне де иелік етуде. Жалпы өңірде бұл бағыттағы жұмыстың қарқыны жақсы, тіпті жоспарын асыра орындаған аудандар да бар. Халықтың жұмыспен қамтылуы әлеуметтік саланың негізгі көрсеткіштерінің бірі екені белгілі. Аппарат жиынында бұл бағытта атқарылып жатқан жұмыс жайы баяндалды. 23,5 мың. Бұл облыста жыл басынан бері жұмыспен қамтылған адамдар саны. Әсіресе ұлттық жобалар аясында екі қолға бір күрек тапқан жандар мол. Тұрғындар өзге де бағдарламалар аясында еңбекпен қамтылып жатыр. Ұлттық жобалар ішінде 8 мыңға жуық адам бос жұмыс орындарына 8,8 мың адам орналастырылды. Мемлекет басшысының бастамасы аясында 6,7 мың жұмыс орны, жаңа жұмыс орны құрылды. Мемлекет басшысының бастамасы аясында жоғарыда айтып кеткендей, жоспардың 91% немесе 6,747 жұмыс орны құрылды. Бірінші жарты жылдықпен салыстырғанда 10 динамика байқалып отыр. Сонымен қатар қалалар мен аудандардың көрсеткіштері арасында 85% деңгейінен асып, барлық қалалар мен аудандарда 85%-нан деңгейінен асып отыр. Бүгінгі күні толықтай 100% орындаған 5 аймақ. Бұл Аққұлы ауданы, Ертіс, Май, Павлодар және Успен аудандары. Жұмыс беруден бөлек тұрғындарға кәсіпкерлікпен айналысу мүмкіндігі де жасалып жатыр. Бұл бағытта биыл әсіресе ауыл тұрғындарына жасалып жатқан мүмкіндіктер мол. Жеңілдетілген несие, қайтарымсыз гранттар берілуде. Мемлекеттің осы жолдағы бағдарламаларын іске асыру көрсеткіші биыл облыста 87%-ді құрады. Кәсіпкерлік бастамаға жәрдемдесу бағыты бойынша бүгінгі күнде берілген гранттар мен микрокредиттер бойынша орындау 87%-ді құрайды. Қайтарымсыз гранттар бойынша 380 миллион теңге сомасында 272 адам алды. Бүгінгі күні 3-ші леттің өтінімдері қабылдау аяқталды. 200 грантқа 622 өтінім түсті. Комиссия қорытындысын шығару ағымдағы айдың 2-ші 10-күндігі жоспарлануда. Толықтау игерілу қазан айының соңына дейін. Жастарға микрокредит беру бойынша жылдық 2,5% ағымдағы жылдың басынан бастап 698,8 миллион теңге сомасында 153 микрокредит берілді. Толықтай берілген лимиті бойынша 785 миллион игерілі осы қазан мен қараша айының ішінде аяқталады. Мемлекет басшысы бастап, әкімдіктер іске асырып жатқан ауыл аманаты бағдарламасы биыл елді мекен тұрғындары үшін үлкен игілік болды. Аймағымызда іске асырылу барысы да жаман емес. Жауапты мекеме басшысының баяндамасын тыңдаған облыс әкімі дәл осы бағдарламаның іске асырылуына жоғары баға берді. Сондай-ақ бірқатар тапсырмалар жүктеді. Электрондық еңбек шарттарын уақытылы жасау және міндетті зейнетақы жарналарын аударуды қамтамасыз етсін. Облысымызбен қамту үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы қалалар мен аудандардың әкімдіктерімен бірлесіп жыл қорытындысы бойынша бекітілген лимиттерді шеңберінде барлық KPI сапалы орындауы қамтамасыз етсін. Сұрақтар болмаса, екінші мәселеге көшеміз. Сондай-ақ аппарат жиынында алдағы қыс мезгіліне дайындықтың бір саласы автомобиль жолдарының күтімі мәселесі де қаралды. Қақаған қыста көлік жолдары қарға көміліп, мұз жамылып жатпауы керек. Ол үшін облыс және аудан бюджетінен жиыны 1 миллиард 600 миллион теңге бөлініп отыр. Бұл жұмысты тыңғылықты атқарамыз деп білек сыбанып отырған мердігерлер де дайындалуда. Олар қазір техникалары мен қажетті материалдарын, жанар жағармайларын дайындап жатыр, деді жауапты мекеме басшысы. Биыл 2000 шақырымнан асатын аудандық жолдарға 383 миллион жұмсалды. Алайда 3 ауданда Павлодар, Май, Успен жолдарын күтіп ұстауға қаражат аз бөлінген. Қазір мердігерлік ұйымдар 218 жол техникасын, 3800 тонна көктайғаққа қарсы материал және 380 тонна жанар-жанармай дайындады. Аймақ басшысы жолдың қысқы күтімі қатаң бақылауда болатындығын айтып, кейбір конкурс әлі өтпеген аудандарға жеделдету керектігін айтты. Қар шығару және қар тазалау ол маусым жақын арада басталады. Сондықтан бізге ең бастысы бұл жерде уақытында техниканы дайындау, керекті жабдықтар мен құралдарды дайындау. Ал енді мына қалалардың жалпы дайындығы бойынша, осы техниканың дайындығы бойынша мен өзім қалаларды аралап шығамын. Павлодар қаласынан бастаймыз, жақын арада ержан маратұлы дайындаңыздар. Мердігердің қандай техника, неше дана техникасы бар,
одан басқа мамандырылған қандай техника бар, соның бәрін көрсетіңіздер. Мемлекеттік органдардың коммуналдық қызметтермен және мердігерлік ұйымдармен жұмысының нақты алгоритмдерін пысықтау қажет. Кеңес қорытындысы бойынша келесіні тапсырамын. Қалалар мен аудандар әкімдері 23 қазанға дейін мерзімде жолдарды күтіп ұстауға қаржыландыруды ұлғайту мүмкіндігін қарастырсын. Қысқа кезеңде барлық жұмыс түрлерін жедел орындау үшін қажетті техниканың болуы бойынша мердігерлік ұйымдармен жұмыс жүргізсін. Жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасы, қалалар мен аудандардың әкімдері, қазавтожол Павлодар облыстық филиалы жолдарды кептелістерді болдырмау жөнінде кешенді шараларды қабылдасын және қыс мезгілінде жолдарға қауіпсіз және үздіксіз жол қозғалысын қамтамасыз етсін. Павлодар мен Ақсу арасын жалғап тұрған жаңа көпірді жарықтандыру керек. Облыс әкімі жауаптыларға бұл жайды да ескертті. Өйткені алда түні ұзақ қыс келе жатыр. Мәселе қазан айының басына дейін шешілуі керек деді аймақ басшысы. Ал Қазавтожол өкілі көпірді жарықтандыру жұмысы жуық арада басталады деді. Жанасыл Серікбол, Ертіс ақпарат.